сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы біз отбасымызбен мемлекеттік тілде сөйлейміз бүгінгі сабақта тірек сөздер сөйлеушінің дауыс ырғағы мен сөйлеу мәнер арқылы негізгі ойды анықтайсыздар Ауша мәтіндер құрауда екпін түрлерін сөз және сөйлем ішінде орынды қолдануды үйренесіздер жаңа сөздерге назар аударайық Туыз – жиен жеңге жезде ал енді мұқият тыңдаңыздар мағынасына назар аударыңыздар Туыз – аталас адамдар немесе олардың ұрпағы қан жақындығы жиен туыстық атау қыздан туған баланы нағашыларының атауы женге туыстық атау ағаның әйелі жезде туыстық атау әпкенің жолдасы ері жарайсыздар ал енді тапсырмаға назар салыңыздар біздің отбасымыз үлкен отбасымызда атам әжем әкем анам ағам жеңгем әпкем інім бар бәріміз бірге тұрамыз біз отбасымызда ана тілімізде сөйлесеміз қазақ тілі қазақ халқының ана тілі ол қазақстан республикасының мемлекеттік тілі елімізде қазақ тілін үйренгісі келетіндерге көп мүмкіндік жасалған атам мағжан жұмабаевтың ал әжем мұқағали мақатаевтың өлеңдерін сүйіп оқиды Атанам үш тілді жақсы меңгерген олар жұмыста қазақ тілінде қызмет көрсетеді әкем пойызда жолсерік ал анам түкенде сатушы нағашым да орыс тілін жетік біледі ол қазақша ән айтады жиенім қазақша өте жақсы сөйлейді себебі ол тіл үйірмесіне барады қазақша көркем әдеби кітаптар оқиды Әр түрлі байқауларға қатсады ол жақында мағжан ақынның қазақ тілі өлеңін жаттап алды менің ағам көп тіл біледі көп тіл білген жақсы ағам жақында жоба жұмысын ағылшын тілінде дайындады ол халықаралық грант ұтып алды жеңгем де француз тілін үйреніп жүр біз отбасымызбен мемлекеттік тілде еркін сөйлейміз өзге тілдерді де жақсы білеміз ал енді оқушылар тапсырмаға көшейік мәтін мазмұны бойынша кестені толтырайық кім қай тілді біледі кім қай тілде сөйлейді яғни әкем атам әжем және тағы да басқа отбасы мүшелері қай тілді білетінін жазыңыздар жауаптарыңыз дайын болса тексерейік әкем үш тілді қазақ орыс ағылшын тілін жақсы меңгерген атам қазақ тілінде өлеңді сүйіп оқиды әжем қазақ тілінде мұқағали ақынның өлеңін сүйіп оқиды нағашым орыс тілін қазақ тілін біледі ағам көп тіл біледі ағылшын тілінде жоба жұмысын жасады жеңгем француз тілін үйреніп жүр анам үш тілді жақсы менгерген. Женім қазақша өте жақсы сөйлейді керемет оқушылар олай болса келесі тапсырмаға көшейік мәтінде берілген сөздердің мағынасын анықтаңыздар үлгі нағашы анамның туысы берілген сөздер ата әже аға әпке жеңге жезде жауаптарыңыз дайын болса бірге тексерейік ата әкенің әкесі әже әкенің анасы ата жасы үлкен ер адам әпке жасы үлкен қыз жеңге ағаның әйелі жезде әпкенің жолдасы тамаша балалар олай болса келесі тапсырма ойланыңыз берілген сұрақтарға дұрыс жауап беріңіз оның анасы менің қарындасым сонда ол маған кім болады ол менің ағамның әйелі ол маған кім болады ол менің әпкемнің жолдасы ол маған кім болады ойланып көріңіздер. Ал енді жауаптарыңыз дайын болса менімен бірге тексеріңіздер Қының анасы менің қарындасым сонда ол маған жиен болады ол менің ағамның әйелі ол маған жеңге болады ол менің әпкемнің жолдасы ол маған жезде болады жарайсыздар балалар келесі тапсырмаға назар салыңыздар жақша ішіндегі сөздерге сүйене отырып шағын мәтін құрыңыз оқығанда сөз екпіні мен ой екпінін есте сақтаңыздар сіздің отбасыңыз қандай шағын онша үлкен емес үлкен отбасы мүшелерін атай аласыз ба ата әже ана әке Үні. Отпасыңыз қай тілде сөйлеседі қазақ тілінде орыс тілінде ана тілімізде Отпасыңыздың мүшелері қандай тілдерді біледі мемлекеттік тілді француз тілін ағылшын тілін ал енді шағын мәтін құрып көріңіз дайын болсаңыздар ықтимал мәтінге назар аударыңыздар менің отбасым онша үлкен емес отбасымызда әкем анам ағам жеңгем және мен бәріміз бірге тұрамыз отбасымыздың мүшелері бір бірімен ана тілімізде сөйлесеміз қазақ тілі қазақстан республикасының мемлекеттік тілі сондықтан отбасымыздың барлық мүшесі мемлекеттік тілді біледі ағам көп тілді меңгерген ол өз ана тілін мемлекеттік тілді ағылшын француз неміс тілдерін біледі жарайсыздар балалар сонымен бүгінгі сабақта не үйрендіңіздер жаңа сөздермен таныстыңыздар олардың мағынасын түсіндіңіздер тыңдалым мәтіннің жалпы мазмұнын түсіндіңіздер негізгі ойды анықтадыңыздар тірек сөздер арқылы шағын мәтін құрдыңыздар екпін түрлерін сөз және сөйлем ішінде орынды қолдануды үйрендіңіздер жаңа сөздерді есте сақтап мемлекеттік тілді және ана тілімізді қатар біліп жүрейік сабақ аяқталды сау болыңыздар